Ой, кешіріңіз. Ештеңе етпейді. Кешіріңіз деп күліп айттым ғой. Саған бізді қыз ұнап қалды ма не? Мам, пап, не істеп жүрсіздер? Әй қыз, сен сөйлемеші. Біз араласпасақ сен отырып қаласың. Ей балам, біздің қызымыз өте жақсы қыз. Оқыған, тоққан. Қараш, қанша медальдары бар, спортсменка. Міне қанша дипломдары бар. Еще біздің қызымыз 2-ші класста қысынан 1-ші орын алған. Жақсы, енді 35-тен асып барады, кішкене ұялшақ, бірақ мощный қыз. Мән бермеңіздер. Мам, пап, позорын шығармаңыздаршы. Қойшы қызым, қайдағы позор? Айтпайсың ба, ұялмай, осының бәрін айтпайсың ба өзің? Еще анау-мынау жұмыс емес, мұғалім болып жұмыс істейді. Мұғалім қызды алса қалай болады екен? Кейін оның вообще уақыты болмайды ғой. Кешке дейін балаларға сабақ береді, олар нерв сынатады, кейін ашу менен алатын болады. Еще бос уақыт вообще жоқ қой мұғалімдерде. Мам, пап, қойыңыздаршы, бәрібір ол келіспейді. Қойшы қызым, араласпа. Чоттан балам, келісесің ба, бізге күйеу бала боласың ба? Конечно! Күшті ғой қызыңыз. Как раз мен де отырған едім. Все, келісемін. Бізде как раз туыстарымыздың астар деп отыр. Туыстар, келіңіздер! Уайымдамаңыздар, өзім жетіп аламын аттан. Туған күніңмен! Құтты болсын жаным. Мә, тілек. Мә саған гүл. Бірақ ойлықске салып сатып жеп жүрме гүлді. Жүр төрле тамақ жейік. Жетіш туған күнді осы жерге қарсы аламыз ба? Кафе бір жерге бармаймыз ба? Ой, зачем кафе? Майонезбен жей берейміз ба? Бірақ тоқта, бірінші сыйлығыңды берейін. Бірақ шок болып қалып жүрме. Сыйлық? Құтты болсын. Айфон, рахмет жан. Носки? Необычный подачаны бергім келген ғой. Еще біреу ғана ма? Келесі 8 мартта беремін. Жүр кел. Тоқташ, не туған күн мынау? Маған хотя бы торт бермейсің ба? Міне менің тортым сен сияқты әдемі. Туф, хотя бы нормальный торт алайықшы. Жүр кеттік. Жоқ, сен мен туған күніме бір жақсы торт алып бере алатын шығарсың. Туй, сенде бір ақша жоқ кезде бір осы торт деп. Ладно, алып беремін. Ей, сен ақшаң бар екен ғой? Жмот. Давай киноға барамыз ба? Бармаймыз. Хотя бы телевизордан кино көрейікші онда. Қойш, мегабайттан құрдасың Wi-Fi-дің. Не болды? Неге настроениең жоқ? Просто сен туған күніңе осынша көп ақша құртылады деп ойлаған жоқпын мен. Обай, қанша құрттың? 8755 теңге кетті. Ой, мә, артығымен алшы. Не деген жмотсың өзі? Болды, айырылсамыз, пока. Лепешка мен майонезімді ақшасын қайтармаған. Мынау менің үйім. Сен қарапайым семьядамын деп едің ғой? Қарапайым үй ғой? Сен үйінде бассейн бар ма не? Иә, бәрінің үйінде бассейн бар ғой. Мынау сенің машиналарың ба? Ой, қарапайым машиналар ғой. Мынау понедельник, вторник, среда, четверг. Қалған күндері самолетпен ұшамын. Ал мынау менің фонтаным. Неге қара түсті? Ол қара алтын атқылап жатыр ғой астынан. Қара алтын ол мұнай ғой, мұнай атқылап жатыр астынан. Бәрінде сол ғой. Қарапайым отбасымыз. Бүгін Кристиано Роналдо келді, қазір біраздан кейін естішті. Біздің үйде қонақтар тамақ дайындашы. Золотой лобстер, императорский трюфель, тағы не жейсің? Сен үйінде көмекшілер бар ма не? Иә, бар. Барлық үйде көмекшілер бар ғой. Сен үйінде жоқ па не? Менде жоқ. Дұрыстап қарасаңшы, тығылып қалғанша бір жерде бар ғой үйіңде. Сенің ата-анаң сонда немен айналысады? Менің ата-анам қарапайым, мұнаймен айналысады ғой. Мұнай қалай ол сонда? Жүр, мен саған онда үйді көрсетейін. Біз үйде отқан жоқпыз ба? Ой, бұл времянкамыз ғой, мен саған шын үйді көрсетейін, ар жақта тұр. Таныс қойыңыз, сіздің болашақ күйеу балаңыз. Сәлем, Гүлмира апай. Орынбасаров? Ах, Орынбасаров, сен менің өмірімдегі ең нашар оқушысың. 9-дан ең көшке. Сіздер бір-бірлеріңізді танисыздар ма? Бұрынғы сынып жетекшім бе? Қойш, қызымна бүкіл әлемде жігіт құрып қалды ма? Именно мына двоечникпен кездесу керек пе? Жоқ, апай, мен қазір өзгергем. Қойши, шашымның бәрін ағартқан осы сен. Телефоным қайда? Ақшаң көп болса да қиын, е? Қалтаңда ақша толып жүр. Мынау менің машинамның кілті екен ғой, сыртта тұрған. Сен кім болып жұмыс істейсің, е? Мен жұмыс істемеймін. Сен адам болмайтын білгем. Өйткені мен бизнесменмін ғой. Өз бизнесім бар. Қойшы, құдай білетсен, мектептен кейін оқымағанда шығарсың. Жоқ, оққам. Міне мен диплом бар. Бірақ диплом ба? Дипломдарым деп айтқым келген. Қойш, бәрібір мен саған қызымды бермеймін. Сенбеймін мен саған. Сізге Мальдивке жолдама алдым. Барып демалып келіңіз бір аптаға. Ойбай, балам, рахмет. Білгем, осы сенен адам шығатын білгем. Бүкіл класста ең сүйікті оқушым осы Орынбасаров болған. Айттым ғой, мамаңа дайын деп. Бердім батамды, бақытты болыңдар. Әй қыз, не қарап отырсың, бар чай қой. Қазір. Фу, бомж! Бала,
балам, енді осы қызды келін қылып ала салайық. Адам қылып шығарамыз. Үй, алып кетіңіз деуші мені. Бар алып келді. Енді мына үстіңдегі кір-қожалақ киімді шеш та, мынаны ки. Қазір. О, міне, енді адам болдың. Рахмет, сіздерге киім күшті жарасып тұр. Әй қыз, сен енді ақша табуды үйрену керексің. Бүгіннен бастап бизнеспен айналысасың. Бизнес? Рахмет сіздерге, мені адам қылып шығардыңыздар. Сіздер болмасаңыздар бомж болып жүретін едім. Біз сені адам қылдық, ұмытпа. Сәлем. Сәлем. Қолыңды берші. Не үшін? Бұл не? Бұл детектор лжи. Мен өтірік айтатын жігіттерден шаршадым. Менің бірнеше сұрақтарыма жауап бер. Бұрын үйленгенсің ба? Жоқ, үйленбегем. Дұрыс. Абьюзер емессің ба? Жоқ, Құдай сақтасын. Маңызды сұрақ. Тортты кімге бересің тойда? Әйеліңе ме, әлде мамаңа ма? Конечно, әйеліме. Мамасының баласы емес екенсің. Зиянды әдеттерің жоқ па? Жоқ, мен арақ ішпей, темекі тартпаймын, ставка тікпеймін. Дұрыс. Что-то подозрительно. Сен қыздардың атына кредит алып сосын жоқ болып кететін шығарсың, иә? Жоқ, ондай емес. Қандай сұрақты қойып отырсың? Сен кім болып жұмыс істейсің? Мен мұғаліммін. Мұғалім? Ой, сендерде вообще уақыт жоқ қой. Ертең 4 қабырғаға қамалып, еще балалар сен нервыңа тиіп, потом ол ашуыңды менен аласың ғой. Так, соңғы сұрақ. Сенің неше қызың болды? Біреу. Жоқ, 2-3, 4-5. Жарайды, 7 қызым болды. Понятно, бабник. Үйбе, келін не істеп жатсың? Арман үйіне достарын шақырған ғой. Келін несің дұрыс па? Өзі шақырса достарын өзі піл состасын, тастандағы піл состы. Мама, ол келін ғой, ол жұмыс істеу керек қой. Үйбе, келін болса неме, құлша жұмсау керек па? Жинау керек болса клининг шақыр. Келін, мен саған неше рет айтам, андағы плитаға жолаушы болма деп. Мен уже доставка беріп қойдым, қазір суши пицца жейміз. Тастандағыны. Аха, жарайды. Келін, сосын андағы орамал халатын тасташ. Кеттік штаға полный новый киім алып берем. Аха, қазір. Қайда кетіп барасыңдар? Маған тамақ істемейсіңдер ме? Қарным ашты менің. Үйбе, өзіңнің қолың жоқ па еді, кішкентай баласың ба? Бар да өзіңе өзің тамақ жасап ал. Келін екеуміз шопингқа барамыз, одан кейін спа салонға барамыз, кеш келеміз. Мама, мен бүгін зарплата алдым. Толығымен сізге берейін деп отырмын. Мәңіз. Үйбе, маған немеге беріп жатсың? Одан да келінге бер, өзіне косметика алсын. Или бірге путевка барып шетелге демалып келіңдер. Сосын вообще мен басын ауыртпай бөлек шығыңдаршы. Надоели. Өмір сүргізбей. Уф, наконец-то отпуск. Енді 2 ай демалам. Қайда барып демалсам екен, Мальдив или Бали? Уақыт неге тез өтіп жатыр? Күндер неге тез өтіп жатыр? Бүгін нешесі? Не болды? Мен отпускым сұмдық тез өтіп жатыр, бізге срочно демалу керек. Қайда Қапшағайға барайық. Мен дайынмын. Туф, қайда жүрсің өзі? Сен шығам дегенше жартайым өтіп кетті. Болды, кеттік жүр. Кеттік. Болды ма не? Директор? Айжан, отпуск бітті ғой, қайда жүрсің? Шық Әй, тамақ дайын болды ма? Тамақты ше, түсенбей енді күтсіңді, дайын болады ғой қазір. Қыз болсын қайда? Қыз болсын! Көмектес папаға тамақ істеуге. Фу, папа, неге мен көмектесу керек па? Всегда ана қызыңыз Құдай бергеніншіға айтсаңшы, көмектессін деп тоже. Ол қыз, сен ұлсың. Сен ертең біреудің үйіне күйеу бала болып түсесің. Сол кезде айтпай ма, папасы ештеңе үйретпеген ба деп. Көп сөйлеме, көмектес бар маған. Фу, вечно сол ұлдардың өмірі. Мен де бөлмемді жинай салшы. Қой, мен жинамаймын. Қызым, қайда барасың? Қыздармен таңға дейін компьютеріне көпті ойнаймыз. Бара бер. Папа, мен де шығып келсем бола ма қалаға? Үйбай, сен қайда барасың? Тур, папа, шығайыншы. Ұлдарға кешкі 8-ден далаға шығуға болмайды. Қыздарға болады, ұлдарға болмайды. Ұлға 40 үйден тыйым деген. Отыр үйде көп сөйлемей. Көмектес маған оданша. Өттің ба ұбытыдан? Жоқ, ентадан құлап қалдым. Не? Енді не істейміз? Малайзия оқуға жібереміз. Мә, қыздарды шетелде оқытасыңдар. Мен неге өйтіп оқытпадыңдар? Қойшы, саған оқу деген не керек? Үйдің тіршілігін дұрыс істесең болды емес пе? Ертең біреуге күйеу ала болып кетесің. Жұрттықсың сен. Той, надоел осы әлем. Барлығын қыздарға удобный қылып істеп қойғансыңдар. Наконец-то зарплата түсті.
ипотека төлеу керек. Аха, жарайды, нормально. Продукт алу керек қой. Жарайды, айтам, хотя бы кішкене болса қалды. Ой, Кредит бар ғой бізде төлейтін. жарайды, осынша артылғанына шүкір. Ой, Көктем келе жатыр ғой, полный новый киім алмайын ба? 30 мың теңге қалғанына да шүкір. Ой, Ертең тойға барамыз, ұмытпадың ба? той маған хотя бы енді өзіме кішкене берші, енді жұмыс істедім ғой бір ай. Жарайды ма, осыны бір айға жеткіз. Хотя бы 2000 теңгеге шүкір. Баламыз звондап жатыр. Ой, алма тағы немереміз қаратып қой. Өші блокқа тығып тастап вообще. Неге алмай жатыр? Домофоннан звондап жатыр. Мама, папа, Айленге қарап бересіздер ма? Алма, үйде жоқ деп ойлап қалсын. Үйде жоқ па? Мама, папа. Үйде ешкім жоқ па? Менде кілт бар, давай өзім ашайын. Қайда кетіп қалған? Свет жанып тұр ғой бірақ. Мама, папа, қайдасыздар? Қайдасыздар? Мама? Папа? Апа. Ой, Айленю, қалайсың? Ата. Қалайсыңдар? Мама, папа, не ап тығылып жүрсіздер бізден? Бүгін Айленға қарай тұра аласыздар ма? Біз тойға бар келсек. Тағы ма? Күнде бала қарап кеттік қой өзі. Бізді тегін няня қылып алдыра ма? Не істедіңдер өзі, а? Бірақ сіздер немелеріңізге қараған жақсы көресіздер ғой? Әрине жақсы көреміз, бірақ күнде емес қой енді. Соны айтамын, өмір бақи сендерді бақтық. Әбден өстау дегенде балаларыңды әкеп тұрсыңдар енді. Бізде сонда өзімізде өмір жоқ па? Бізде де бос уақыт, бізде де личный пространство деген болу керек. Мам, папа, сіздер болмасаңыздар кім қарап береді енді? Біз қайда тастаймыз баламызды? Ой, бала бақшаға берсеңдерші. Болды онда, қызымызды сол жаққа берейік. Иә, қызым. Тоқта, немеремізді бір иіскеп алайық, потом апарасыздар академ балаға. Қош келдіңіз. Үйлері күшті екен. Өз үйіңіздей көріңіз. Өз үйімдей көрейін ба? Қайда кетіп қалды? Олдастар, құстап қойыңдар, новый үйге көштім. Диванды ауыстыру керек. Не істеп жатсыз? Өздерің айттыңдар ғой, өз үйіңдей көр деп. Мына диван маған ұнамайды, ауыстыру керек мынаны. Давай быстро кіріңдер, уақыт жоқ. Не істеп жатсыз? Мен үйге полный ремонт жасайын деп жатырмын. Ремонт? Давай қират аяма кеңнің аузы. Не құтыласыз? Кухняң кішкене кеңейткім келіп жатыр. Мен өз үйім, өзім білем. Кетпеңіздер! Мына түстерің ұнамайды, басқа түске бояйын деп жатырмын. Өзім білем ғой, өз үйім ғой. Молодец, Серега, убери все это. Ламинаттар! Мына ламинаттар ұнамайды, басқа ламинат саламын мен. Бәрін ауыстыру керек. Не істеп тастағансыздар? Мына гипсокартон ба, потолоктар? Иә, гипсокартон. Бұны ауыстырамыз. Гипсокартон орнына натяжной потолок істейміз. Ал енді келіп тұрыңдар. Өздерің айттыңдар ғой, өз үйіңде көр деп. Бұл енді менің үйім. Есешті қонаққа шақырып келіп тұрыңдар. Ал давайте шығыңдар, кетіңдер бар. Уякин. Жау біздің құшағымызда, жау біздің ішімізде. Алло! Ау, Сәбит, қалайсың? Сәбит, біздің үйде шыңы стеналар бұл. Гипсокартон полусты қазір жіберем фотосын. 7 құрдастан алдым, иә. Иә. Алло, Сәбит, потом звондаймын. Ей, тұр бол тез, не жатсың мынау? Қазір мына үйдің барлығын бұзамыз, қайтадан саламыз. Бүгін бізде жұмыс жетеді. Мәссаған, мен бұрынғы телефоным ғой. Біреу звондап жатыр ма? Алло? Бұл кім? Сіз маған звондадыңыз ғой, мен Айжанмын. Айжан? Мен де Айжан. Күте тұр, сен қай жылдан звондап жатсың? Конечно, 2012. 2012? Мә, серьезно, маған болашақтан звондап тұрсың ба? Я, ойлаш. Дениздің соңы немен бітеді? Дениз? Ой, оны ешкім аяғына дейін көрген жоқ. Қуып біт қалды ғой. Сен одан да маңызды нәрсе сұрасаңшы менен. Біз Кучемпионға тұрмысқа шықтық па? Иә, Кучемпион, почти. Вау! Тоқташ, сонда 2012 ақыр заман болмай ма не? Ой, болған жоқ, өтірік екен ғой, қорықпаңдар.
Білейін, біз онда машинамдарды не үшін алдық? Болашақта біз әйгілі актриса болдық па? Ну я, актриса почти. Мен TikTok стримда тауар сатам ғой. Между прочим, жақсы ақша табам. Түк түсінген жоқпын, бірақ мықты нәрсе сияқты. Тоқташ, мен сонда ауылдың нөмір 1 красавчигі Жандосқа тұрмысқа шықпайын ба не? Жандос? Менің алғашқы махаббатым ба? Ой, жолама оған. Біздің жүрегіміз жарылап кетті ғой. Ой, еще қазіргі түрін көрсең, семір кетті. Ал біздің жан подружкамыз Айсұлу не істеп жүр? Ой, бұл Айсұлу, сол Жандосты бізден тартып ат, бізді сатып соған күйеуге текетті ғой. Араласпау мен вообще. Қойшын ба? Сен маған болашақта не істеу керек? Соның барлығын айтсаңшы, давай болашағымызды өзгертейік. Еш нәрсенің өзгертудің қажеті жоқ. Мен қазіргі өміріме ырзамын. Ең бастысы, өміріңнің әрбір сәтін бағала. Жақсы онда, мен сабаққа кеттім, сосын звондаймын, я? Кучемпеоға сәлем айта сал. Жарайды онда, сау бол. Әй, официант бала бергеш. Мынаның бәрін с собой сарқытқып салып кетсе бола ма? Әрине болады. Мына тамақтарың деген ой керемет дәмді екен. Залдарыңда жарық әдемі екен. Ой, немерлерім тоятын болды ғой. Мына бакалдарың да әдемі екен, я? Тәте, бакалдарды алуға болмайды, осы жердікі. Мына тарелкаларың да күшті, как раз керек маған. Тәте, тарелкалар тоже алуға болмайды. Мына қанталғыштарың қандай әдемі. Мына орындықтарың да әдемі екен. Оппа, тағы да не бар екен, я? Мынаны салға қойсаң керемет қой, а? Оны алуға болмайды, тәте, ол осы жердікі ғой. Мынаны спальниға қоям. Тәте, оны алуға болмайды. Саған? Тәте, сізге сонда бәрібір ме? Бәрін алып кетесіз бе? Түк қалдырмадыңыз ғой? Ода бәрін алып кетесіз. Мені де алып кеттіңіз онда, құл қылып онда. Бұл деген жақсы идея. Сен де өзімен бірге алып кетемін. Баламан тегі түрткілдің қасына фотоға түсірем. Қойшы, мам, түспей қойыншы. Ана, ұстап тұрғандай бол, ұстап тұрғандай. Обязательно ма? Туй, өзі көп сөйлемес, ташана күлді. Ұстап тұр, рыбыйма. Балам, енді ана картинаның жанына тұршы. Түспей қойықшы, мама. Тұр, дұрыстап тұрсыншы. Денең тік ұста. Шынайы күл дедім мен саған. Күл. Эмоцияңды көрсетсінші. Рыбыйма тұр дедім мен саған. Дұрыстап тұр. Туй, мам, не үшін барлық жерде фотоға түсіре бересіз мені? Түсіріп, артаңның басына мен iPhone 17 Pro Max алдым. Сендерді фотоға түсірмесем, а? Үй, жаным, мына фото күшті кет. Мама, еще мен статусқа сақ қойғасыма страшный түрінде еще онша емес түсірілген қып. Не болды? Шыда, қанша өмірім қалды дейсің? Мен өлем, одан кейін сені ешкім фотоға түсірмейтін болады. Шыда! Не позволяй себе родителям грубить. И голос повышать тем более не смей. Обязан уважать ты и ценить. Бұл бап кешірші. Болды, ана елканың жанына тұрш фотоға түсіру. Ата, жастық шағыңыз туралы айтып беріңізші. Ой, мен жастық шағымда хит едім ғой, бәрі мені армандайтын ғой алуды, ой. Қалай сонда iPhone сияқты болдыңыз ба? iPhone деген ол менен қалған нәрсе. Мен сонда адамдар мына кнопкамен шынымен қолданды ма? Ыңғайсыз болған жоқ па? Қайдағы ыңғайсыз, осы мен адамдар бүкіл шаруасын бітіріп алады. Пресстарымды көрдің ба қандай менің, а? Ол кезде WhatsApp, Telegram жоқ, адамдар бір-бірімен қалай сөйлесті? Ол кезде агент деген болған, сол агентпен ақ талай адам сөйлесіп, үйленіп кетті ғой, жететін сол бізге сол. Не YouTube, не TikTok жоқ, адамдар ол кезде қалай видео көрді, қалай музыка тыңдады? Bluetooth'мен ақ бір-бірінде прикол жіберіп ақ жүрді ғой адамдар. Сосын ата, сіз 5-ші этаждан құласаңыз да сынбайды деген рас па, или это миф? 5-ші этажда құлау деген маған әшейін сән ғой. Мені бір рет трактор мысық кеткен, мен әлі істеп тұрмын, көрдің бе? Мен жастық шақта ойбай, вот едім ғой. Бәрі Nokia дейтін ғой ол кезде. Сұңқылдаған Nokia. Айдың көлді аққұлы атып алған Nokia. Жастық шағым есіме түсіп кетті. Ата, мен өтпей тұрмын, маған бата беріп жіберіңізші. Ал сұрасаң бата береді, анам айналайын. Алған адамыңа мен сияқты адалынан слушать ет. Мықты телефон бар. Мен 40 жастағы баланың мамасымын. Бұл менің балам. Өзі сондай тәп-тәтті. Ол әлі кішкентай.
Бірақ бүгін аяқ асты баламның тісі ауырып қалды. Ойбай-ай, жүрегім ұшып кете жаздады. Баламның тісін емдетейік деп стоматологияға Сара клиникқа апара жатырмын. Туй немене мына стоматолог емек дейсіз бе немеле? Менің баламның жанын қиядым ғой. Жоқ, мен әлі емдеп бастағанда жоқпын, жай осмотр жасап жатырмын ғой. Бала алып кетші мені. Хотя бы енді телевизордан мультигін қосып берсеңші. Жара жайып қосам мультикті. Кокомелон көрім. Қошыққаным, өмірімнің мәні. Әне, енді тынышталды. Әй, сен қыз өзі келбетті. Үйші стоматолог. Менің балам қалай, а? Маған келін болсаншы. Менің баламның жасы небәрі 40-та. 40-та? Үшеуміз бірге тұрамыз. Мама тісін енді тұстап қара. Өтчаным, қошыққаным менің, қысыққаным менің, ұртамайым менің, күсанайым менің, ұттамайым менің, үшінайым менің, алтыным. Енді бізге еще детский болатын шығар, я? Жоқ, бұл бізде взрослый пациент қой. Қалай взрослый менің балапаным, менің күшігім. Детский қыл, көп сөйлемей. Жүр кеттік. Мә, жаным, телефоның не болып кеткен? Иә, сын қалған ғой, түгітпейді. Давай мен саған новый телефон сатып алып берейін. Телефон алып берейін? Иә. Сен маған жаңа телефон алып бересің? Как раз мына жерде күшті техника сататын магазин бар. Жүрші. Мына жерде бүкіл тұрмыстық техника бар. Осы жерден алып беремін саған. Сразу айтайын, я? Менде ақша жоқ, еще менің атыма кредит бермейді. И чё? Өзім алып беремін дедім ғой. Өз атыңа кредит қаласың ба? Қайда кредитқа? Наличный алып беремін. Налға? Если что, бүгін ешқандай да праздник емес, еще мен туған күнімде емес. Жоқ, просто так себепсіз алып беремін ғой. Себепсіз? Таңда енді қайсын аласың? Маған бір арзандауы пойдет. Арзандау емес, қымбаттауын алайық та. А что? Қымбатын ал. Міне жаным, осыған. Рахмет. Қалталы жігітпен жүрген күшті екен ғой. Мама, сізге бір нәрсе айту керекпіз. Біз келініңізбен Таиландқа бір аптаға барып демалып келейік деп едік. Бара беріңдер. Ойбай. Мама не қалды? Не істейсіңдер ауру кемпірді? Жандарың алып. Өздерің бара беріңдер, жолдарыңдан қалмаңдар. Өліп қалсам, скорыйда шақыра алмайды шығар, менде бақытты болыңдар. Ойбай. Шаңды да қалай сүртуде кеми, а? Бел қалмады ғой. Өзіңді мойныма отырғызып, ана школға -40 градусты тасыдым ғой. Әлі де бармай қоямыз ба? Балам, әйтеу жанымда бар, бақытты болсаңдар болды. Бара беріңдер, жолдарыңнан қалмаңдар. Біз содан Катарға жолдама ұтып алып, және оны сізге сыйлаймыз. Сіз де шетелге барасыз. Катар? Бар кетіңдер! Алиса, включи зажигательную песню! Бел ауыр жатқан еді ғой. Ал келдік. Жеткізіп тастағаныңызға рахмет, Марат аға. Үйге кіріп шай ішіп кетпедіңіз ба? Ішсем ішіп алайын. Ішесіз ба? Жақсы. Шай қоя бер. Жүріңіз. Үйлерің керек ме дегені? Енді сіздің келетіңіз білмей қалдық. Әйтпесе қой сойып, бешбармақ, қуырдақ бәрін дайындап қойшы едік. Қазір шай дайын болып қалды. Ей, жасай беріңдер ана манты бешбармақтарды. Мен еш жаққа асығыс емеспін. Иә, қазір асықпасаңыз дайындаймыз қазір, иә? Бар, қойды соя берейік. Ал менен мынау үйлеріңе 100 000 теңге бір көрімдік болсын. Жоқ, керек емес аға. Жақсы, керек Емес. Ал інім, келін, рахмет. Керемет күттіңіздер, бешбармақ бәрі жақсы болды. Мен үйіме қайтайын онда. Асығып кеттіңіз ғой, 1-2 күн қонбадыңыз ба? Қона бер дейсіңдер ме? Жарайды онда. Бір апта осындамын. Алиса, включи телевизор. Балам осы сен жұмысқа тұрдың ба? Иә, папа, охранник болып жұмысқа тұрдым. Акиматта. Акиматқа? Майра! Не қарап тұрсың, телефон алып кел. Алло, Сәбит, қалайсың? Жаңа ал жоқса, балам жұмысқа тұрды. Акиматқа! Кім боп тұрды дейсіңдер ма? Кім боп тұрды? Ол ақша скоро премьер-министр болайын деп атты. Одан кейін енді дальше кете береді ғой. Bizдің бала да бесті білет. Скоро Америкаға кетейін деп атыр. Кім?
Дональд Трамп? Ойбай, біз Дональд Трамп әжем видеомен ақ сөйлесіп жатырмыз ғой, күнде шай ішіп отқан кезде. Бас құдамыз ғой біздің. Кім ана сандуғаштың баласы ма? Ой, тұрғызамыз жұмысқа, уайымдамаңдар. Америкаға басылдырып күтіп аламыз я. Эфирде жұрттың баласының жаңалықтары. Бүгін бір 18 жастағы жұрттың баласы мектепті алтын белге бітіріп, сразу ертесінде бизнес ашып, Forbes-та бірінші орынға шығыпты. Мамасына, папасына бір-бірі Феррари алып беріп, Дубайдан үлкен вилла салдырыпты. Және сонымен қатар ол бала бөлмесін таза ұстайды екен, полкаларын жинап қояды екен, нәскилерін шашпайды екен, тұрған кезде бірден төсегін жинап тастайды екен. Балам, сен жасың нешеде? 22-де. 22-де. Жұрттың баласы. Және сонымен қоймай жаңағы жұрттың баласы Америкаға оқуға түсіпті. Бүгінгі жұрттың баласы жаңалықтар аяқталды. Ертең жаңа жаңалықтармен сіздердің іштеріңізді ашытатын боламыз. Сен бала, істейтін жұмысың жоқ па? Не болсын мына жерде? Соны айтам, нервіға тимей бар, кетші бар өзі. Шақырын, мынау менің үйім. Неге сырласып жатсың? Просто көріш кемпір бар да, бәрін естіп қояды, мынадай қылып шығарады. Ой, кешір. Сен үндеме я, ақын. Әй, не шу болып жатыр? Шу? Бірдеңе гүрс ете қалды ғой. Жоқ, мен просто бір заводым құлап кеткен ғой. Біреу-міреуді әкеп жүрген жоқсың ба, Ego? Жоқ, үйде ешкім жоқ, өзім жалғызбын. Хозяйкаңа хабарласайын ба? Жоқ, звондамай-ақ қойыңыз. Осыдан бір шуыңдар. 102 шақырым. Все, кешіріңіз. Все, кетті. Чыта. Кім шыңғырды? Ешкім, мен просто аяғым соғып алдым. Все, қазір хозяйкаңа хабарласам, қуып шығады сені. Звондамай-ақ қойыңызшы. Мен уже 102-ге хабарласып қойдым. Сен ойлама, менен бірдеңе жасырамын деп. Мен мына подъездің бәрінде кім не істеп жүр, кім қайда бәрін білем. Жақсы, кешіріңіз. Мынадай мына кемпір бар ғой. Не шу? Мен көшіп бара жатырмын. Өзіме үй алдым. Енді ешкім шуламайтын болады. Сау болыңыз. Мынау да кетіп қалды ғой. Енді кімнің қанын ішейін? Призрак екен ғой. Хозяйка екен деп шошып кеттім ғой. Қыш былай. Хотя ваннада жалғыз болсам бола ма? Мен қазір душқа түсем. Бар, шықпа. Мен кино көріп отырмын. Мешать етпеш, барш. Сен неме? Менен қорықпайсың ба? Мен призракпын. Бір өтірік болсын. Де қойсай? Мен бұл квартираға 300 мың теңге төлеп жүрмін. Алматыдағы ең арзан тапқан квартирам осы. Мен ешқайда кетпей, маған призрак қызық емес. Тоқташы. Сен осы менімен бірге тұрып жатсың. Неге квартираның жарты ақшасын төлемейсің? Или хотя бы коммуналканы төле, ұятың бар шығар. Мен призракпын ғой, қалай төлеймін, кішкене ойлансашы. Ал, призрак жанау, көшіп бара жатырмын. Жаңағы Монолит групптың үйін сатып алдым. Ал енді, сау бол. Басқалардан дұрыстап қорқықты, я? Пока. Сен қандай жұмыс істейсің? Мен жұмыс істемеймін. Мен бизнесменмін, шағын кәсібім бар. Айына миллион табатын шығарсың, я? Қайдағы 1 миллион? Мен айына где-то 3 миллиондай табам. О, күшті. Сен ата-анаңмен тұрасың ба, или бөлек квартираң бар ма? Қайдағы квартира? Менің өзімнің коттедж үйім бар, квартира емес. Машинаң күшті ке. Сенің маған дейін қанша жігітің болды? 10 жігітім болды. Сен мен дуалап алған жоқсың ба? Мамам айтады, сен мен дуалап алдың дейді. Мен сені? Сіз жігіттер дуалайсыз ба? Әрине жаным. Менде дуалайтын еркектердің выборы көп. Мынау Илон Маск әлемдегі ең бай еркек. Дуалап берейін бе осыны? Басқа вариант бар ма? Мынау Тәуекел Мүслім Қазақстандағы ең әдемі жігіт. Краш. Басқа қандай вариант бар? Мынандай талантты жігіт бар. Оның ортасына пианино қыстыру ойнайды дейді. Дуалап берейін бе осыны? Жоқ, басқа жігіт бола ма? Онда осындай варианттар бар. Екеуінің энергиялары көп. Қайсын дуалап берейін? Тәте, басқа вариант бар ма? Не көрсетем саған? Мынандай бір болмайтын вариант бар. Астында не машинасы жоқ, не үй жоқ, күйі жоқ, жай жоқ. Баласында кредит деген аса дей. Урод еще. В общем, болашағы жоқ жігіт қой. Қос жігіт дуалап беріңізші. Уверенсің ба? Құмаш, сен дуалап не істеймін? Дуаласам, Брэд Питті дуалап алмайын ба? Қандай дәмді жан. Сен дуалап алған қандай жақсы болған? А? Іштеңе.
Ассалаумағалейкум. Бос орын бар ма? Айгүл? Арман? Бір-бірлерін танисыңдар ма не? Мен просто Айгүлдің бывший жігітімін да. Бірақ уайымдама, арамызда ештеңе жоқ. Қалсаң қатырып прическа істеп беремін. Азыр таң қалатын боласың прическаңе. Жүріңіз. Қалай қыз тұрған жоқ па? Жоқ. Былайшы. Жоқ. Былайшы. Былайшы. Қысып жатыр. Онда осылай қалдыра салайын. Сендер Айгүлмен ұзақ жүрдіңдер ма? Жоқ, ұзақ емес, 5 жыл жүрдік. Үйленбекші болдық. Той болатын күні кетіп қалды ғой, бір Қайсар деген бір мал үшін. Сен атың кім? Қайсар? Өткен нәрсе өтті. Өмір жеткен қатыгез.